14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. ге жуық отандастарымыздың бір тобы Мекке қаласына табан тіресе, тең жартысы Мәдинада. Нұрлы Мәдинаға деген қимастық сезім бар. Үш күннің ішінде бұл шаһарға да бауыр бастық. Ансар Круиз компаниясының қажылары қасиетті Меккеге бару ниетімен бүгін таң азанымен жүктерін жинап, қонақ үйден шыққан соң екі автобусқа отырып жолға шықтық. Бағытымыз әлбетте Мекке. Умра және үлкен қажылық сол төңіректе жасалады. Жол жөнекей Михат белдеуінен өтетін болған соң қажылар ихрамдарын киіп шықты. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Мінекей Мәдина қаласымен қимай қоштасып, бүгін Умра және қажылық өтеу ниетімен Мекке қаласына қарай сапарға шықтық. Алла қаласа, жол жөнекей Михат аймағынан өтеміз. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, қазір ер кісілер үстеріне екі ақ мата жамылды. Бірақ біз әлі ихрам халіне кірген жоқпыз. Ихрам халіне Михат аймағына жеткен кезде «Ләббайк аллахумма умратан мутаматиған биха иләл хадж» деп айтып кіреміз. Оның мағынасы «Уа Аллах, умра және таматту қажылығын өтеу ниетімен мен сенің алдыңдамын» деген дұға. Әзірге қажыларымыздың көңіл күйін білсек. Мәдинеде болдық, жақсы, керемет. Әл-Харамда болдық. Барлық нелерін орындап келатырмыз. Жақсы, тамағы да, заты да, бәрі де жақсы. Жақсы қарайды адамға. Енді Алла Тағаламның несі өзі келатырмыз, Меккеге жолдатып келатырмыз, жолымыз болсын алда. Мен енді Ғали Жаппарова, мына Умра қажылығында болған, мен үлкен қажылыққа нәсіп етіп, осы жолда міне жол түсіп келе жатырмын. Бір жолы қосылғанда енді менімен бірге менің қызым, күйеу балам келе жатыр. Енді Аллаға тәуба ризамыз міне. Аты жөнім Абиджанова Мәулеш, Астана қаласынан жұбайымыз екеуміз келіп отырмыз. Аллаға шүкір, тәуба дейміз. Енді тілейтініміз осы қасиетті жерде отбасымыздың тыныштығын, ағайын туғанның тыныштығын, берекесін, елімізге амандық тілейміз. Осы ақ ниетімізбен, жақсы тілегімізбен, осы Алланың қосқан бес парызының бірін қажылық атқаруға келіп отырмыз. Я всем казахстанцам, всем мусульманам желаю счастья, желаю, чтобы всем Аллах облегчил хадж, чтобы он принял наш хадж и умру, и чтобы все, кто желает, хочет сюда попасть, чтобы они попали сюда. Очень многие мои подружки, мои сестры хотели попасть, поехать, не получилось. Но дай Аллах, чтобы в следующий год они сюда попали и приехали. В дороге будет граница около 150 километров от мечети Каабы, где мы произведем ниет на совершение хаджа и по желанию умры. Ихрам халіне кірген мұсылман Қағбаны көргенге дейін тәлбие айтуы керек. Осы арқылы ол өзінің ғибадатты бастағанын хабарлайды. Ләббайк аллахумма ләббайк, ләббайк ла шарика ләк ләббайк, иннал хамда ва ниғмата ләк вал мүлк ла шарика ләк. Ләббайк аллахумма ләббайк, ләббайк ла шарика ләббайк, иннал хамда ва ниғмата ләк вал мүлк ла шарика ләк. Тәлбие сөзінің мағынасы «Уа Аллах, міне, мен сенің алдыңдамын. Міне, мен сенің алдыңдамын. Сенің ешбір серігің жоқ. Міне, мен сенің алдыңдамын». Арасында мадақ та, нығмет те, мүлік те саған ғана тән. Сенің серігің жоқ. Михат аймағында ине шаншар орын жоқ. Сапырылысқан автобустардан көз сүрінеді. Мұнда қазақстандықтармен қатар әлемнің әр қиырынан келген мұсылмандарды көре аласыз. Барлығының тілегі бір: аман-есен қажылығын орындап, елдеріне оралу. Аздаған уақыт аялдаған соң жолға шықтық. Мінекей құрметті телекөрермендер, Ансар Круиз компаниясының қажылары осы мешіттің тұсында ниеттерін айтып ихрам халіне кірді. Енді қажылар ихрам халінде иіссу себуге, әтір сабын қолдануға,
тырнақ алуға, шаш алуға, немесе дененің басқа да түктерін қыруға рұқсат етілмейді. Ал ихрам халінде көзілдірік тағуға, сағат тағуға, немесе толықты жаппайтын аяқ киім киюге рұқсат етіледі. Осылайша Алланың қалауымен Аллаға мадақ, шүкір айта отырып, біз Мекке қаласына қарай жол тартпақпыз. Мәдина мен Меккенің арасы 450 шақырымды құрайды. Ұзақ жолды ойда қысқартады демекші, жолаушылар Алладан қажылығының дұрыс өтелуін тілеп, аздаған қобалжып, әрі дұғаларын қайталап отырған жағдайы бар. Себебі, бұл олардың өмір бойы армандаған ұлы сапары. Жолаушыларды қарсы алып, тамақ сусындарын тегін үйлестіруді өз мойындарына алған жергілікті тұрғындар осылайша қонақжайлылықтың ерен үлгісін көрсетті. Алла сауаптан жазсын. Қажыларымыздың аздап шаршағаны болмаса, денсаулығы жақсы. Бесінші парызын өтеуге деген ынта ықыласы жоғары. Жолға кеткен 5-6 сағат көзді ашып жұмғанша зулап өте шықты. Біраз уақыттан соң Мекке қаласы алыстан мен мұндалады. Көзге анық көрінген нысан Әл-Харамның жанындағы алып сағат орналасқан Зәмзәм ғимараты еді. Қонақ үйге орналасып, тамақтанып, әлденіп алғаннан кейін умрамызды жасауға шықтық. Қажылық секілді умра амалы да Меккеден басқа жерде жасалмайды. Умраны қажылықпен бірге немесе қажылықтың алдында не одан кейінгі уақыттарда да орындай беруге болады. Демек, жылдың кез келген уақытында жасала беретін құлшылық. Атадар бар. Одарды ортаға алып, үлкен кісілер, бойлы кісілер алдына, мықтыдар. Жан-жағынан тағы еркектер, жастар бәрі сөйтіп, замок істеп барайық. Ападарды шықпайық. Мына жерде кәрі жарет, қолдарды, мынадарды ұстамайсыңдар бұлай. А бұлай біне, қайда? Мына иығын. Бұлай. Бұлай, вот осылай замок істейсіңдер. Осылай біне, давайте. Істеңдер. Замок, замок. Былай, былай, былай. А, жай көрсетіп отырмын алдында қадар. Мына иықты ұста. Мінекей құрметті телекөрермендер, Мекке қаласындағы жайлы қонақ үйге қоныстан болғаннан кейін Ансар Круиз компаниясымен келген қажылар умра жасау ниетімен Әл-Харам мешітіне жолға шыққалы тұрмыз. Умраның негізгі амалдары төртеу. Ол ихрам халіне кіру, қағбаны тауап ету, Сафа мен Маруаның арасында сағи жасау және шаш алу немесе қысқарту. Олай болса, ләббайкамызды айтып жолға шығайық. Ләббайк Аллахумма ләббайк. Ләббайк ла шарика ләк ләббайк. Ләббайк Аллахумма ләббайк. Ләббайк ла шарика ләк ләббайк. Инна аль-хамда ва ни'мата ва ни'мата лака валь-мульк лака валь-мульк ла ла шарика лак шарика лак Аллахумма ләббайк ләббайк ла шарика лак ләббайк ләббайк ла шарика лак ләббайк инна аль-хамда инна аль-хамда ва ни'мата ва ни'мата лака валь-мульк лака валь-мульк ла шарика лак ла шарика лак. Отандастарымыз бен Әл-Харам мешітіне кірдік. Әсерімізді сөзбен жеткізу қиын. Әлемнің сан мыңдаған мұсылмандары осында жүр. Бірі намаз оқып, бірі тәуіп жасап, бірі зәмзәм суын ішіп, енді бірі Аллаға қол жайып, дұға жасап, тағы бірі қасиетті Құрани кәрімді оқуда. Ал біз мешітке кірген бойда алдымен тәуіп жасауға бағытталдық. Қағба көрінген сәттен бастап тәлбие айтуды тоқтаттық. Умраның екінші шартының бірі ол қағбаны тәуіп ету. Қағбаны тәуіп ету қаратас тұрған бұрыштан басталады, яғни сол бұрышқа жеткенде қолды көтеріп бисмилла Аллаху акбар деп айтамыз. Және біз сағаттың тіліне қарама-қарсы жеті рет айналумен орындалады. Жалпы қағбаны жеті рет айналу кезінде көбінесе өзімізге, отбасымызға, жанұямызға, халқымызға дұға тілегеніміз абзал. Бұдан соң екі рәкағат тәуап намазын оқыдық. Мүмкіндік болса, оны мақам Ибрахимнің артында тұрып оқу сүннет. Орын табылмаса, мешіттің кез келген жерінде оқуға болады. Бірінші рәкағатта Фатихадан кейін кафирун, ал екінші рәкағатта Ықылас сүресін оқу сүннет. Қажылар зәмзәм суынан татып алған соң сағи жасауға барды. Сағи Сафа мен Мәруа арасында жеті рет жүрумен орындалады. Умраның үшінші амалы ол сағи жасау, яғни Сафа төбесіне жақындаған кезде Бақара сүресінің 158-ші аятын оқимыз және Сафа төбесіне көтерілгенде біз қолымызды Қағбаға қолымызды жайып дұға жасаймыз. Одан кейін Маруаға қарай беттейміз. Осылай жеті рет сағи жасаймыз.
Сағы өне бойы дұғадан тұрады. Екі аралықты бағындыру үшін 450 метр жаяу жүресіз. Осы аралықта дұғаны көбірек жасап, жасыл белгіге жеткен кезде, еріксілер екінші жасыл белгіге дейін жылдам жүруі, жүгіруі қажет. Ал әйелдер жай жүріспен жүреді. Сағы жасап болғаннан кейін еріксі шашын бір тегіс қылып қысқартады. Шаш қысқартып болғаннан кейін умра амалдары аяқталған болып саналады. Мұнан соң ихрам кезінде тыйым салынған амалдардың барлығына рұқсат етіледі. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әл-харам, яғни қағбадағы бір намаз басқа мешіттердегі 100 мың намаздан артық делінген. Осындай намаз оқу мүмкіндігін берген Ансар Круиз компаниясына Алла разы болсын деді қажылар. Мінекей құрметті телекөрермендер, Ансар Круиз компаниясымен келген қажылар умрасын өтеп болды. Енді ихрамымызды шешіп, күнделікті киетін киімді үстімізге киеміз. Және қажылыққа дейін әлі 3 күн бар. Отандастарымыз осы 3 күн ішінде әл-харам мешітінде күнделікті 5 уақыт құлшылықтарын жасайды. Нұрболат Қуанышбекұлы, Алмас Қалиев, асыларына Меккеден.